Армысыздар көрермен, 31 тамызда Өзбекстан кернейлетіп, сырнайлатып, тәуелсіздік күнін тойлады. Әрине, тәуелсіздік күнін тойламайтын ел жоқ. Ал Өзбекстанның тойының басты оқиғалары на тоқтала кетуге тұрарлық. Себебі бауырлас халық көрші, ал ең бастысы олардың тойында біздің әскери ансамбліміз барып өнер көрсетті. Қазақстан блогер ақынның арнау әні тыңдалды. Осының өзі екел арасындағы ағайынгершілікті паш еткенде әсер қалдырады. Тарап жатқан бейнероликтерде Өзбекстан тұрғындары қазақ әндерін ықыласпен тыңдап, құрметпен ұзақ қол соққандар көрінеді. Халық ішінде болған президент Шавкат Мирзиёевтің қазақ әніне айрықша ден қойып, қол соққанында бейнероликте бар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Шавкат Мирзиёевті Өзбекстанның тәуелсіздік күнімен құттықтады. Құттықтау жедел хатында ол Өзбекстанның экономикалық және әлеуметтік даму халықаралық аренадағы беделін нығайту және азаматтардың әл-ауқатын арттыру бағыттарында табысқа жетіп жатқанын атап өтті. Бағыздан келе жатқан достық, тату көршілік қазақ-өзбек стратегиялық серіктестігімен одақтастық қатынасты одан әрі дамыту жайлы ниет білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев Шавкат Мирзиёевтің қызметі табысты болуына және бауырлас өзбек халқының өсіп өркендей беруіне тілектестік білдірді. Сөйтіп, Өзбекстанда ұлан асыр той болды. Біздегі сияқты етіп, заңды ізгілендіру саясаты Өзбекстанда да бар. Мұндай әрекет елдің гуманистік ұстанымын білдірсе керек. Президент Шавкат Мирзиёев ел тәуелсіздігінің 33 жылдығы қарсаңында жаңа мерзімін өтеп жатқан, істеген ісіне шын өкінген және түзелу жолына түскен бір топ азаматты кешіру туралы жарлыққа қол қойды. Нәтижесінде жаза мерзімін өтеп жатқан, істеген ісіне шын өкінген және түзелу жолына түскен 522 адамға рақымшылық жасалды. Рақымшылық жасалғандардың 159-ы негізгі жазадан босатылды. Сонымен қатар 303-і жазадан мерзімінен бұрын шартты түрде босатылса, 60 адамның бас бостандығынан айыру жазасы жеңіл жазаға ауыстырылды. Кешірім жасалғандардың 19-ы шетел азаматы, 56-сы әйел, 25-і 60 жас асқан ер адам, 233-ші жастар, соның ішінде біреуі кәмелетке толмаған және 27-сі тыйым салынған ұйымдардың қызметіне қатысқандар. Өзбекстан тәуелсіздік күні мерекесінің салтанатты жағына келсе, Қазақстанға қатысты жақсы көріністері баршылық. Қазақстанның әскерилері бір апта бойы Өзбекстанның астанасы мен өзге қалаларында өнер көрсетті. Қазақстанның қарулы әскери патриоттық орталығының ансамблі бауырлас елдің қалалары арлап әскери бөлімдер мен гарнизондарда концерт берді. 40-қа жуық өнерпаз қазақтың халық әндерін сондай-ақ патриоттық рухтағы шығармаларды орында бір апта көлемінде өзбек еліне мерекелік көңіл күй сыйлады. Біздің әскерилеріміз Ташкенттің ашық алаңында қазақтың күйін тартып әнін салды. Қазақ өнерпаздарын жергілікті халық зор қошеметпен қарсы алды. Қазақстан қарулы күштері әскери патриоттық орталығының ансамблі бір апта бойы Ташкент, Самарқан, Бұхара және басқа қалаларында өнер көрсетті. Қазақстанның әскери ансамблі сонымен қатар ол жақтағы әскери бөлімдер мен гарнизондарда болды. Өзбекстан әскерилері Қазақстан әскерилерін біздің елдің конституция күнімен құттықтады. Өнерімізді тамашалады. Ал Қазақстан блогері ақын Бек Шмат Өзбекстанның олимпиада ойындарындағы жетістігіне арнап ән шығарған болатын. Бұл әнді ол Өзбекстанның тәуелсіздік күніне арналған мерекелік салтанатта шырқады. Бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында ол бір минуттық еңбегімді бір елдің тәуелсіздік мейрамында сахнада шырқатқан барша Өзбекстан халқына президенті Шавкат Мирзиёевке алғысым шексіз, мерекелеріңіз құтты болсын деп ризалық білдірді. Өзбекстан спортшыларының Париж олимпиадасындағы жетістіктері, жеңістері айтуға, мақтап ән шығаруға лайық. Қазақ блогерінің әні Ташкенттің орталық алаңына жиналған халықтың алдында шырқалды. Өзбекстан президентінің өзі қошеметпен қол соғып тұрды. Міне осындай жарқын мерекеде бауырлас халыққа қазақ өнерпаздары жарқын сый жасады. Ал енді Өзбекстанның өткеніне келсек, тәуелсіздікті 1991 жылы 1 қыркүйекте алды. Тәуелсіздікті бізден 3 ай бұрын алған. Өзбек халқы үшін тәуелсіздік ең маңызды мемлекеттік мереке. Тәуелсіздік күні кең көлемде атап өтіледі, үлкен той болады. Өзбекстандағы 12 облыстың бәрінде өмірім менің, тағдырым менің, туған жерім қайталанбас Өзбекстаным деген ұранмен мерекелік бағдарлама дайындалады. Дәстүрлі концерттер өтіп, театрлық қойылымдар жасалады.
әкімдер жасаған ұлттық бұйымдар сатылатын жәрменке бір жұмаға созылады. Ел орталығындағы мұстакиллік алаңында кешке от шашу болады. Екі ел арасындағы экономикалық байланыстарда жылдан жылға ұлғайып келеді. Көрші ел біздің негізгі сауда серіктестіктеріміздің бірі. Екі жақтың өзара экономикалық ынтымағы еркін сауда режимінде жүзеге асып келеді. Соңғы 7 жылда сауда-саттық көлемі 4,5 миллиард долларға жеткен. Келешекте 10 миллиард долларға дейін апару жоспары бар. Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.